14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл 3-ші мегаполис бағдарламасы. Біз қазір Шымкент қаласының қақ ортасында орналасқан қиял әлеміне келдік. Расында да бұл жер алғындардың көңіл көкжиегінде қиял болып қалатын орын. Ендеше біз бүгін осы қиял әлемі саябағының жұмысымен жақынырақ таныспақпыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қиял әлемі қаладағы ең әдемі әрі ең қызықты саябақтың бірі. 2009 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Шымшаһардың дәл орта тұсын кесіп өтетін Республика даңғылының бойында орналасқан саябақтың алдында Шымкент қонақ үйі, ал артқы жағында орталық Әл-Фараби алаңы бар. Жалпы бізде халық жақсы. Халықтың Шымкент қаланың орталығы болған кейін бізде жақсы келеді халық. Демалады, жақсы аттракциондар бар, қызықты. Сетка бату тубымыз бар мына жақта. Көп ролигіміз бар, экстремальный байтерек деген жаңадан ашылған аттракциондарымыз бар, жұмыс жасап отыр. Жақсы, бетсіге аттракциондарымыз көп, жақсы келеді. Жалпы Шымкент қаласында саябақтар мен жазғы демалыс орындары көп ақ. Дегенмен қиял әлемі солардың бірегейі десе болады. Бізде веломобиль деген аттракциямыз бар, бұда көп кірген кісілер бала шағаларымен келіп отырып, мына төрт орындығы бар, екі орындығы бар. Төрт орындығымен отырып, бала шағасымен былай парктің ортасын айналып, мұқтап көріп шығады, қай жерде қандай қызықты аттракциондар бар. Жалпы парктің аумағы кең болған соң кейде шаршайды ғой адамдар. Осымен айналып шығады. Өздеріне ыңғайлы болған соң бізге мініп әрине болады, бізге кет жүріңіз. Сіз рөлге отырыңыз, мен арғы бетіне отырайын. Веломобильге мініп бізде саябақты аралап шықтық. Бір жағынан қызық, бір жағынан жанға жайлы. Былай қарай жүретін болсақ, мына жерде пілдер деген аттракционымыз бар. Олар кішкентайларға арналған. 3 жастан 12 жасқа дейін отырады бұл жерде. Одан кейін бұл өздері басқарады мына кнопкасын, жоғары қарай көтеріп түсіреді бұл. Отырған әр бала өзі кнопкасын, өзі қызығы өзінде бұның. Бұның кір уақысы неше теңге? Бұл 300 теңгеден 3 минут, 4 минутқа дейін созылады уақытысы. Жалпы әр осындай аттракционға кіре берісте төлейм ақшаны жоқ, общий касса ма? Біздің кассамыз бар, ортада кассамыз бар, одан кейін мына жерде кассамыз бар, арғы бетте тағы бір кассамыз бар. Жақын-жақын маңдағы касса болғансыздар. Әр рәтіне өз кассаларын орнатылған. Соған төлеп, чек алып, осы жерге төленеді. Жақсы. Саябаққа балғындар ғана емес, үлкендер де үлкен қызығушылық танытып келеді екен. Себебі мұнда жас үлкен жандарға лайықталған аттракциондар жұмыс жасайды. Келеді, үлкендер де келеді. Бізде не только детскиіміз, взрослый аттракциондарымыз бар. Бала шағалармен қыдырып, демалып, семейні, әке-шешелермен отыратын аттракциондар да бар. Бірге серуендеп ұшатын. Бізде колесо деген аттракцион бар, ішінде 6 адам отырады. Семьясымен отырып, қызық көріп кетуге болады. Мына жерде біздің батыт торымыз бар. Бұл жерге 5 жастан 15 жасқа дейін мінеді. Әр қайсы 6 торы бар. 6 бала кіреді, 6 бала әр өз торында секіреді. Бұл өте қызықты батыт торы. Секіріп ойнайды ғой. Иә, секіріп ойнайды ғой. Салмағы 60 кг-ға дейін кіргізілуге болады бұл жерге. Осы біздің батыт торымыз. Мына жақта балалар қалашығы деген бар. Мына жақта қараңыздар. Бұл да өте кішкентайлардың зор ойыны. Қызықты жер бұл жер өз. Мен жүріп көрсеңіздер болады, ішін кіріп. Бұл жерге бер шетінде балалар қалашығы, арғы бетінде құрғақ бассейн дегеніміз бар. Бер шетінде балалар қалашығында 5 жастан 8 жасқа дейін кіргізіледі. Ал арғы жағына 3 жастан 7 жасқа дейін кіргізіледі құрғақ бассейнге. Солай бізде. Бұда уақыттары әрқайсында 10-10 минуттан. 10 минуттан кіргізді, иә? Бұның кір уақысы нешеден бұларға? Мына жаққа 200-ден, ар жақта 200-ден. Жақсы екен. Бағасы өте қол жетімді екен, арзан. Бізде барлығы
халықтың несіне қарай, жағдайына қарай жасалынған, қалтасына қарай жасалынған. Саябақ 10 гектарға жуық аумақты алып жатыр. Саябақтың ішінде үлкенді кішілі 35 ойын құрылғылары жұмыс жасап тұр. Осының бәрін игеру үшін 80 қызметкер тапжылмай еңбек етуде. Өзіміздің осы механиктеріміз бар. Өздері парк ашылмай жатып, аттракционнан әрқайсына кіріп, безопасность жағдайларын көріп, бұзылғанда ол аттракционды тоқтатамыз. Басқаларын жұмыс жасап кете береміз. Безопасность қарайды, өзіміздің механикте бар, ол жағына жақсылап қараймыз. Мұнда байтерек деген аттракционымыз бар. Бұл 15 жастан жоғары қарай мінеді. Бұның бағасы 500-ден, айналым уақыты 3 минут. Бұл 3 минут неге аз деп айтады көбісі. 3 минут бұл өзінің несіне қарайды, адамдардың уже қанша, 3 минуттан асып кетсе уже адамдарға наоборот әсер береді адамдарға. Бұл өзі 3 минутта зор адреналин береді. Биіктігі 32 метр. Ортадағы падениесі бар. Ол көтеріп тұрып бірден тастап жібереді да. Ол бағасы 300-ден. Сонда 32 метр. 32 метр. Биіктікке көтеріліп, қатты айналып, айналады. Жаңағы тербетеді ғой, иә? Жақсы. Сол біздегі үлкен-үлкен аттракциондарымыз, экстремал аттракциондарымыз. Осы аттракциондардың қайсысына адамдар көбіне қызығушылық танытады? Көбіне осы байтерек, одан кейін қарақшы кемеміз бар, одан кейін ар жақтағы карусель, колеса обозрения бар. Сосын қаммер деген бана жасыл аттракционымыз бар, үлкен соған көп келеді. Одан кейін картинг деген жарыс машинасы бар ба, соған көп келеді, бағанағы автоалонға көп келеді. Енді айта берсем, негізі барлығына көп келеді, құдайға шүкір. Саябақта 3 кафе, бірнеше дүкендер жұмыс жасайды. Ал балалардың қызығатыны тәтті мақта мен балмұздақ. Баласына балмұздақ әперіп жүрген әкені, немересін қыдыртып жүрген атаны көргенде сүйсінесің. Бұл жерге негізі бұл қыздарыңызбен, немерелеріңізбен, қала берсе шөбірелеріңізбен қыдырып, рахаттанып, міне өзіңізде бір-екі сағат көшеде демалғанның өзінде тәніңіз тазарып, жаныңыз рахаттанып, шаршап жүрсеңіз демалып қайтады екенсіз. Әрі балдарыңызға да, немерелеріңізге де бұйырып, бұл жер көңілді жер деп ойлаймын. Барлық мына балалы адамдар үшін мынау осы қиял әлемінің басшысына рахмет, барлық жағдай жасап қойған. Барлық жағдай бар. Ойнайын десеңіз де балдарға, өздеріңіз бір тамақтанамыз, сусын ішеміз десеңіздер де. Біз паркке, осында саябаққа келіншегімізбен кешкі серуендеуге уақыт өткізіп, көңілді өткізуге келдік. Мұнда қызық, кешкі уақытта барлығы, бағалары қол жетімді. Барлық керемет, бәрі ұнайды. Бізде мұнда қараш кеме деген аттракционымыз бар. Бұл 15 жастан жоғары қарай. Енді бұл зор керемет аттракцион. Одан кейін оның бағасы тиімді. 500 теңгеден 5 минут ұшады. Енді адреналин зор береді. Неғып ішіне кіріп көруге де болады. Мініп көрсек болады ғой. Мініп көрейік, жүріңіздер. Онда кеттік, бісміллә. Ортасында 12 жастан 13 жас, 14 жастағылар отырады да бұл жерге. Бұл жер андай сәл қорқыншылау емес. Кішкентай балалар отырады. Сәл былай қарай уже жоғарылаған сайын адреналин көп береді ғой. Адреналин зор, керемет береді. Енді біз дәл ортасы емес, қатты шет емес, орта жағына отырайық. Бөлмені жөне отырайық, келіңіз. Ау, бисмилла. Мұндай аттракционға міну көңіліңе қорқыныш ұялатқанымен денең бір серігіп қалады. Биікке көтерілген сәттегі сезімді айтып жеткізу қиын. Көп жағдайда біз көреміз ғой. Аха. Адамдар мінген кезде қатты айқайлап, жаңа эмоциясын білдіріп жатады, әсіресе қыз балалар. Неге айқайлайды деп жүрсек, шынымен айқайлайтындай болады екен. Өйткені ана қатты биікке көтерілген кезде, қайтып тастаған кезде адамның іші бір ұшып кетіп бара жатқан сияқты сезімде болады екен сонда. Өзіңді парашюттан тастап алғандай боласың ғой. Мен бірінші рет мініп тұрмын, өзіме қатты әсер берді. Қорықтым енді. Оның несін жасырам? Биіктіктен. Жақсы екен. Ұнады ма сізге? Ұнады. Онда жүріңіз, мына жақпен шығайық, мына жақта ғой енді. Шығатын жағым мына жағымен.
Сол. Сізге көңіліңізден шыққан болса, біз де қуаныштымыз. Бізде Хаммер деген аттракцион ашылған 2 жыл болды, 2 жылдан асып отыр. Ол да экстремальный аттракцион. Қазір жастар көпсі соған қарай барады. Оның қызығы отырасыз 360 градусқа қолын айналады да. Кішкене адреналин жоғарыға барған кезде кішкене тұрып қалады. Сол жағымен қызық. Жастар көпсі сол жаққа қарай қазір барып отыр. Сезон біткен кейін қыстың күні ақылдасамыз, жоспар құрамыз. Көктемге сол қандай аттракциондар алып келуге болады? Детский или взрослый солар жайлап ескі болған аттракциондардың орнына жаңалатып ауыстырып отырамыз. Бізді бір таң қалдырған нәрсе арнайы ілінген мынадай тақтайшалар болды. Бүкіл саябақ аумағына қазақ зиялыларының, ата-бабаларымыздың айтып кеткен өнегелі сөздері жазылған осындай тақтайшалар ілінген. Саябақта серуендей жүріп, ақыл ала жүресіз, балаңызды ойната жүріп, ой түйе кетесіз. Біздің паркімізде 4 тир бар. Мына 4 тирдің бірі мерген тир. Міне, келіңіздер. Бұл да мерген тирде бізде музыкальный ойындарымыз бар, мына жақта призовой ойындарымыз бар. Көріңіздер, біреуін алып, атып, біреуін атып көрейік. Иә, көрейік. Бұл 4 тирдің әрқайсы әртүрлі ма? Әрқайсы әртүрлі. Аха. Мынаның өзгешелігі жаңа дәл тигізсең әртүрлі. Әртүрлі әуендер шығады бұдан. Қайсысын атып көріңіз? Адам ба? Балалар үшін қызықты ойынның бірі бұл автомобильдер. Қиял әлеміне келген балалар осы жерге келмейінше кетпейтіндігі бар. Әрине машина айдап өздерін үлкендерше сезінгісі келеді. Мына жақта кішкентайларға арналған бұл зымыран ойыны. Бұл зымыранның ракета деп айтамыз ғой. Бұл 3 жастан 12 жасқа дейін. Одан кейін бұның бағасы 300-ден, уақыты 4 минут. Бұл да қызыл кнопкасы бар, жасыл кнопкасы бар. Жасыл кнопкасын басса жоғары қарай көтеріледі, қызыл кнопкасын басса жерге қарай түседі бұл да. Сол бұл да қызық. Бұдан адам үзілмейді. Балалар бұған. Балаларға арналған бұл. Саябаққа кешке қарай адам толады. Себебі қаланың ыстық күнінде бір сәт бой жазып, кешкі ауада серуендегісі келеді. Қиял әлеміндегі барлық ойын түрлері бар. Бұл жердегі баға өте халықтың қалтасына тиімді. 200 теңгеден басталады төменгі бағалар, 500 теңгеге дейінгі. Мен жылда өзімнің бала шағамды осы жылда әкеліп қыдыртып отырамын. Бүгінде сондай балаларым көңіліне көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін келіп отырмын. Алаң бар. Бұл жерге 8 жастан жоғары қарай өздері отырады, ал 5 жас пен 8 жастың арасындағылар ата-анасымен отырады. Бұл жерге адам жақсы келеді. Одан кейін айтарлықтай бағасы да тұрақты, өзіне ұтымды бұның бағасы да. Оның арғы бетінде Хаммер деген үлкен аттракционымыз бар, 15 жастан жоғары қарай. Ол өте қызықты, адреналині мықты. Қиял әлеміне келдік, көрдік. Тіпті бір сәт бала қиялымызға да ерік бердік. Саябақ ұжымының ел игілігі үшін атқарып жатқан жұмысына береке тіледік. Лайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.